Қайырлы күн, құрметті көрермен. Хабар арнасының тікелей эфирінде түскі жаңалықтар сіздермен бірге. Динара Кунафина, суырда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Солтүстік Қазақстан облысында уақыт өткен сайын құс тұмауы өршіп барады. Бүгінгі дейін өңірде 11 мыңнан астам үй құсы қырылып қалған. Абырой болғанда адамға жұғу фактісі тіркелген жоқ. Қазір бізбен бірге осы өңірдегі әріптесіміз Самат Қайырденұлы тікелей байланысты. Самат, қайырлы күн, өңірдегі ахуал жайында бізге баяндап берсеңіз. Қайырлы күн, Динара, армағайын. Қазір біз Қызылжар ауданына қарасты Якір елмекенінде тұрмыз. Қателеспесем, бұл ауыл облыс орталығынан небәрі 10 шақырым жерде орналасқан. Халқының басым көпшілігі құс өсіріп, осы шаруашылықпен айналысады. Өткен аптадан бері тұрғындар үрейлі, себебі құс тұмауының ұшағы осы жерде табылған. Яғни қанаттылар мыңдап қырылып жатыр. Өткен демалыс күндері олқылықтың орнын толтыру мақсатында мұнда залалсыздандыру жұмыстары басталды. Яғни ветеринарлар үйді аралап, арнайы ертінді сеуіп, өлген құстардың өлекселерін жинады. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын таба береді, ал бұл өлекселер арнайы орында өртелетін болады. Жалпы солтүстік Қазақстан облысында бүгінгі күнге дейін аталған жағдайға байланысты облыс әкімінің қаулысымен 7 ауданда 11 елді мекенде карантин жарияланды. Енді бүгіннен бастап олардың тізіміне, олардың қатарына тағы 6-ауын енгізу жоспарланып отыр. Өйткені құс тұмауы уақыт өткен сайын расында өршіп бара жатыр. Дегенмен де карантин жарияланғалы айтарлықтай бір шектеу шаралары қолға алынбай отыр. Оны өзіміз де көріп отырмыз. Яғни бұл елді мекендерге келіп кетуге көлік қатынасына ешқандай шектеу қойылып, барлығы емін-еркін қатынап жүр. Умрут много, там 700 голов. 700 деп, мыңдап қырылып жатыр құстар. Оның үстіне халық етті қайда өткізерлерін білмей дал. Әзірге ауыл карантинге жабылған жоқ. Ешқандай бекетте қойылмады. Көліктерді де тексеріп жатқан ешкім жоқ. Самат, бізде тағы бір сұрақ. Қазір тұмаудың одан әрі тарап кетпеу үшін вакцинациялау жұмыстары да басталған шығар. Я түсінікті, Динара, сұрағыңыз өте орынды. Өткен аптаның соңында жалпы облыста болып жатқан ахуалды жағдайды өз көзімен көру үшін министрліктің өкілдері келген болатын. Олардың айтуы бойынша солтүстік Қазақстанға 873 мың доза вакцина жеткізілген, және ол өзімізде жасалған, яғни Атарда жасалынған екен. Енді аталған жұмыстар сәтін салса басталуы керек. Және бұл шаруалар жаңағы құс тұмауының ошағы табылған елді мекендерден 20 шақырым радиуста, және де жабайы құстардың ұшу бағыты бойынша жүргізілетін болады. Сөз соңында айта кетейін, жалпы солтүстік Қазақстан облысында, қателеспесем, 6 ірі құс фабрикасы бар. Олардың үшеуі осы Якір елді мекенінде орналасқан, ал онда қазір қандай жағдай болып жатқан әзірге белгісіз, өйткені қандай да бір ақпарат алу мүмкін болмай тұр. Ал Бескөлдегі құс фабрикасында қауіпті ошақ анықталған екен. Мендегі бар ақпарат осы. Динара, ақпаратыңызға рахмет. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Құс тұмауы Павлодар облысында да тіркелді. Қазір біздің тілшілеріміз елді мекенге бағыт алды. Толық ақпаратты әріптестерім қорытынды жаңалықтарымызда айтып береді. Елімізде COVID-19 вирусын жұқтырғандар көрсеткіші азайғаны байқалады. Шымкентте, Жамбыл, Маңғыстау, Қызылорда мен Ақтөбеде және Алматы облыстарында коронавирустық инфекциясы тіркелген жоқ. Жалпы өткен тәулікте еліміз бойынша 62 адамнан пневмония анықталса, өкпесі қабынған бір науқас көз жұмды. Ал 40 адам емделіп шыққан. Бір тәулікте 45 науқас COVID-19 вирусының ілмегіне іліксе, 4 адам бұл індеттің құрбаны болды. 64 науқас дертінен айығып, үйлеріне шығарылған. Жалпы Қазақстан бойынша қатерлі індеттен жазылып шыққандар көрсеткіші 101914-ке жетті. Ал әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 30 миллионнан асып, 948 мыңы қауіпті инфекциядан жан тәсілім етті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегі осындай. Халықаралық ұйымның есебінше дертке шалдыққандардың жартысынан астамы қос Америка құрлығының тұрғындары. АҚШ COVID-19 құрбандарының саны бойынша бірінші орында тұр. Онда қауіпті кеселден 200 мыңдай адам қайтыс болды. Оңтүстік шығыс Азияда науқастар саны 6 миллионға жуықтаса, Еуропада 5 миллионнан асып тұр.
Европа елдерінде вирус өршіп тұр. Ұлыбританияда бір күнде 4400 адамнан инфекция анықталып, мамырдан бергі ең жоғары көрсеткішке ие болды. Індеттің таралуына тосқауыл қою үшін ел билігі сақтық шараларын күшейтті. Енді карантин режимін бұзған адам 10000 фунт көлемінде айыппұл төлеуі мүмкін. Францияда да бір тәулікте коронавирус жұқтырудың 13000 жағдайы анықталып, рекорд жаңартылды. Денсаулық сақтау министрлігінің дерегіне сай, науқастар арасында жастар көп. Ел билігі қарттар үйіне баруға шектеу қойып, кейбір өңірде 10 адамнан артық жиналуға тыйым салып отыр. Испания астанасының бірқатар ауданында шектеу шаралары қайта күшейді. Шара 2 аптаға созылады. Тұрғындар үйлерінен жұмысқа, мектепке немесе дәрігерге қаралу үшін ғана шыға алады. Саябақтары жабылып, дүкендер кешкі сағат 10-ға дейін жұмыс істейді. 6 адамнан артық жиналуға да тыйым салынып отыр. Соңғы мәліметке қарағанда Испанияда вирус жұқтырғандар қатары 640 мыңнан асып кетті. Үштен бірі осы Мадрид қаласы аймағының тұрғындары. Бүгіннен бастап Қазақстан мен Ресей арасындағы әуе қатынасы жанданады. Көрші елдің Ресей рейстерін әзірге Нұр-Сұлтан әуежайы ғана қабылдайтын болады. Екі елдің жолаушылары аптасына тек бір рет ұшуға мүмкіндіктері бар. Санитарлық талаптарға сай Ресейге бет алған қазақстандықтар COVID-19 тестінің теріс нәтижесі бар анықтаманы ұсыну керек. Ал зертханалық талдау 3 күн бұрын жасалуы тиіс. Ақтөбеде жедел жәрдем көлігі тапшы. Бұл жайт коронавирус індетінің асқынған кезінде ерекше байқалды. Сондықтан өңірге бюджет есебінен қосымша 41 автокөлік сатып алынатын болды. Арнайы техника облыс орталығымен қатар аудандарға да тең бөлініп беріледі. Қазір медициналық мекемелерге тиесілі 69 машина қызмет көрсетуде. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы өкілдерінің айтуынша, алдағы қазан, қараша айларында өңірдегі сұраныс толықтай қамтылуы тиіс. Бұдан бөлек 10 жылжымалы медициналық кешенде сатып алынады. Бұл кешен қазіргі заманауи медицина құралдарымен жарақталған, оның ішінде ультрадыбысты зерттеу аппараты, сосын флюорография қорындарлық, сосын бірнеше құрал жабдықтарымен жарақталған. Жылжымалы кешен арқылы аудан орталықтарынан қашық орналасқан елді мекендердің тұрғындарын барып, сол тұрғылықты жерінде сапалы көмек көрсетуге мүмкіндік беретін болады. Биылғы 7 айда Қазақстан халқының саны 1,3%-ке өсті. Бұл статистика комитетінің есебі. 2020 жылғы 1 тамызда қазақстандықтар 18 767 500 адам болды. Оның ішінде қалалықтар 59% болса, ауылдықтар 41% құрайды. Елімізде нәзік жандылардың саны ер азаматтарға қарағанда 3%-ке көп. Ал халық саны бойынша ең көп өсім 3 ірі қалада, яғни Алматы, Нұр-Сұлтан және Шымкентте тіркелген. Алматы мен Нұр-Сұлтан арасындағы автожолда қайта жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Қазавтожолдың мәліметінше жол құрылысы келесі жылдың соңында аяқталуы тиіс. Тас жол пайдалануға берілгеннен кейін қос шаһар арасында қатынау жеңілдейді. Бұрын жолаушылар Алматыдан Нұр-Сұлтанға 15-17 сағатта жетсе, құрылыс аяқталғаннан кейін жол ұзақтығы 10 сағатқа дейін қысқарады, дейді ұлттық компанияның басқарма төрағасы Ұлан Әліпов. Ал Шымкенттің іргесіндегі Азат шағын ауданының халқы таза ауыз сумен сусындап, жарықты жағар күні алыс емес. Қазір елді мекенде ауыз су жүйелерінің құрылысы аяқталды. Ал көгілдір отынға қосу үшін қазба жұмыстары жүргізуде. Табиғи газбен қамту мақсатында 2,5 шақырым ішкі орамдық желілер тартылыпты. Әріптесім Нұрбек Байбосын тұрғындардың бүгінгі тыныс тіршілігін көзбен көріп қайтты. Азат шағын ауданы қалаға 2015 жылы Сайрам ауданынан қосылған. Шымшаһардың құрамына 25-тен бұрында жағдайымыз мүшкіл болатын, дейді елді мекен тұрғындары. Әбдіхалық Оразы бұл жерге көшіп келгені 10 жылдан асқан. Осы уақыт аралығында амалсыздан қымбат бағаға жекеменшіктің ауыз суын, жарығын, көгілдір отын сатып алып тұтынып келіпті. Жуырда ғана халыққа мемлекеттің электр қуаты жетіп, көзіміз бір ашылып қалғандай болды, дейді қария. Ең әуелі бізге келгенде свет келді. Ода шәсін свет келді. Ол жаңағы кішкентайсын мен любойға тарта бердік қой, соны свет өше берді. Кейін ақырындап келіп, сәл қосылды, үлкен свет келді. Қазір енді барлық жер башты дайын деуге болады. Дайын, мұны істеліп атыр, ешқандай.
ауыз суда, светте тартылды. Бәрі дайынды, тек подключение жасайды, бәрі істейді. Мынау енді бұған өте рахмет. Істеп атқан тірліктеріне, осы үлкен кісілердің, елдің азаматтардың жәрдеміне. Азатқа ауыз су жүйесін тартуға қазынадан 184,6 миллион теңге қаралған. Құрылыс жұмыстары биыл мамыр айында басталды. Ішкі жүйелердің жұмысы толық аяқталды. Орталық су құбырына қосу ісі қолға алынған. Ауыз су мәселесі. Қазіргі таңда жұмыстар 90% аяқталған бұл жерде. Яғни жалпы 21 километр ішкі орамдық желілер тартылып біткен. Қазіргі таңда колодезьдің ішінде счетчик қою, сондай кішкене жұмыстар атқарылып жатыр. Осы октябрь айында, қазан айында, келесі айда жұмыстар толығымен аяқталып, тұрғындар сапалы ауыз сумен қамтылады. Азаттықтардың табиғи газға қосылатын күнде алыс емес. Қазіргі таңда көгілдір отынның құбырлары жер астына орналастырылып, қазба жұмыстары жүргізілуде. 2,5 шақырым ішкі орамдық желілер тартылып жатыр. Жұмыстар қазан айының орта тұсында толығымен аяқталады. Мұнда аяқ жолмен қатар ішкі көшелерді жөндеу жұмыстары да қатар атқарылуда. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар Шымкенттен. Түркістан облысы Түлкібас ауданының бағбандары биыл рекордтық көрсеткішке қол жеткізбек. Олар 2,5 мың гектар қарқынды баудан 30 мың тонна алма жинауда жоспарлап отыр. Жеміс ағаштарының әр түбі орташа есеппен 30-дан 50 келіге дейін өнім береді екен. Шаруалар әзірге ішкі нарықты қамтып отыр, ал серіктестіктің сыйымдылығы 2 мың тонна болатын өз қоймасы бар. Онда өнім голландиялық тәсілмен сақталып, алманың түсі мен көлеміне қарай іріктейтін франциялық жаңа технологиямен жабдықталған. Жалпы Түлкібас ауданында 9 мың тонна өнім сақтайтын осындай 6 қойма бар. Бұдан бөлек серіктестікте мемлекеттің қолдауымен арнайы оқу орны да ашылған. Жұмысқа орналасатын адам алдымен 3 айлық курстан өтіп, ағашты қалай баптау керектігін үйренеді. Қазақстан мемлекетінің алма өнімін өндіру бойынша потенциалы өте жоғары. Былтыр бізде консультант Польшаның азаматы болды, 2 апта жүрді. Сонда сол кісі айтты, сіздердің жер жағдайларыңыз, табиғи жағдайларыңыз өте керемет осы алманың өнімін өсіруге, бірақ маман аз. Осы нәрсені ұқыптап, тиянақты жолға қоятын болсақ, біз Европаны қамтып отқан Польша секілді Азия мемлекеттерінің алмамын қамтуға мүмкіншілігіміз толығымен бар деп есептейміз. Түскі жаңалықтар реті осымен тәмам. Әлеуметтік арақашықтықты сақтап, маска тағып жүруді ұмытпаңыздар.